Хабарымызды жалғастырамыз. Облыс орталығында екі қабатты жеке тұрғын үй ортқа оранды. Бір өкініштісі Қапай ауданында орналасқан баспана жаңа болатын. Қожайыны коттеджді бірнеше ай бұрын салып өткен екен. Төтенше жағдай орын алған уақытта жерлесіміз жұмысында болыпты. Бүгінде өрттің шығу себебі мен келтірілген материалдық шығынды мамандар есептеп жатыр. Жол-патрульдік полиция өкілдері Әуезов және Зауыт көшесінің қиылысындағы көлік қозғалысын шектеді. Себебі Қапай көшесі 204 мекен жайында орналасқан екі қабатты жеке тұрғын үй отқа оранып жатыр. Үш бірлік су сепкіш техниканың көмегімен 20 шақты өрт сөндіруші тілсіз жаумен арпалысып жатыр. Өрт шамамен сағат 10-нан 35 минут кеткенде шыққан. Төтенше жағдай туралы хабарды өрт сөндірушілерге жолшыбай осы баспананың маңында өтіп бара жатқан жүргізуші жеткізеді. Оқиға орнына екі бөлімшенің өрт сөндірушілері келді. Қазір қызыл жалын толығымен ауыздықталды. Баспананың үсті тез тұтанғыш андулина материалымен жабылған. Ол біраз бықсып өртті сөндіруге кедергі келтірді. Көршілердің айтуынша өртеніп кеткен баспананың қожайыны жалғыз тұрған. Үйі отқа оранғанда ол жұмысында болыпты. Мы очень радовались, что он поставил себе такой дом. Өрттің шығу себебі әртүрлі болуы мүмкін. Бәлкім от пештен шыққан шығар. Менің көршім еңбекқор адам, араққа әуестігі жоқ. Ол біздің ауданға екі жыл бұрын көшіп келді. Мына екі қабатты үйді өз қолымен жақында ғана тұрғызып болды. Біз оның жаңа баспана салып алғанына қуанып жүр едік. Барлық еңбегі зая кеткені бәрімізге өкінішті. Ішіміз ашып отыр. Өрттің нақты қайдан шыққаны белгісіз. Қазір мамандар оның себебін анықтау үстінде. Жыл басынан өңірде осыған ұқсас 132 оқиға тіркелді. 38 адамның өмірін жалмады. Тағы жетеуі түрлі дәрежедегі дене жарақаттарын алды. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.